Неге, неге ана үйге етпей? Көшелер мен аймақтар таптағанша әрі-бері. Ал, достар, бұл видеоны бастамастан бұрын сіздерге Рефрукстың арнасын ұсынамын. Бұл балада топовый шапка және де ава және де нуб дворца желаниясын орындапты. Осыр десе окей деген. Көрдіңіздер ма, қызықты видеолар шығып тұрады. Ал сіздер кіріп, ссылкамен подписаться мыжып, лайк басып кетеміз және де Нелзидан келдік деп айтамыз. Ал давайте, достар, және де Бека Топ деген арнасын ұсынамын. Шапка, авасы топ, стрим жасайды және де нуб туралы түсіреді и батут челлендж деген челлендждар, сондай әртүрлі заттар шығады. Ал видеосын көріп, подписаться кнопкасын мыжып, подписаться етіп кетейік және де Нелзидан келдік деп жазып кетейік. Ал біз видеоға кеттік. Әдетте бәрі тәтті, тәтті бәрі басында. Уақыт өте кете буы қалады басыла. Бірақ өзгеше, ерекше, бөлекше біздің жайт. Себебі сиқыр көпір бар арада расында. Достар, бүгін осындай серия болады. Сіздерге ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Достар, алдыңғы сериясын Дикопердан көре аласыздар, қалай мен мына чалмен, Дикопермен танысқанымды. Сол Дикопердің видеосында болады, астында ссылкаға қалдырып кетемін, иә, Дикопер. Ал біз Иә, видеоға иә, иә, иә. кеттік. Йоу. А. Ей, балам, тұр, тұра ғой. Неге, қаяқ, немене ояттың? О. Қазір мен сені бүгін балық аулап үйретемін. Ұйқым Сен мен қанбай тұр ғой. балықтарымды сүйсініп жейтінін байқадым, сондықтан да мен саған балық аулап үйретемін. Балық, балық. Ол үшін мен артынан жүре ғой. Ұйқым қанбай Мына тұрғаны. Мына кішкене міне сәбіздерді алып алып, қармаққа іліп қоясың. О. Сонда жақсырақ балықтар жабысады. Жүр, шырағым. Қаяқта? Кеттік. О, Ол атам, үй балықты тұрған сендер қандай өздерін күшті. аулайтын, өздерін өзің жүзіп жүрген көлден аулайтын боламыз. О, иә, мен сол жақтан дәу балық көргем. Мен балықтарды көп көргем сол жақтан. О, әп. Иә. Қалай аулайды? Міне, біріншіден қармаққа ілесің бүйтіп, міне, ілесің да, бүйтіп секіріп лақтырасың. Лақтырдым. Секіріп лақтырасың. Енді күтемін. Опа. Ән, тарт енді. Әне, әнекей, бір балық ауладым. Әп. Ой, мынау қаяққа түсті? Ой, жерге тастама. Секіріп лақтыр, секіріп. О, Әне, міне, мен де бір балық ауладым. Көрдің ба? Бүйтесің да, міне, мен мына үйге жақтан. кете беремін осы удочкамен. Үйтіп, Ей, кетпе. үйтіп қалаймын. А, тартпа. Ö, мен балықты қарап Өзің отырмын. міне, ең алдымен күшті балықшы болу үшін осылай бірінші аяғымен суға кіріп ал, жарты аяғымен, мен сияқты. О, Судың жылылығын сезетіндей. Маған балық түспей жатыр ғой. Сен алыста тұрсаң, саған қайдағы балық? Ай, түсті, түсті, түсті. Лақтырдым. Енді ата, ата қақта. О, ата, батат. Е, Өлетін болдық қой, қақпас. Ө, Көмектеспейсің ата. ба? Мен сізді көрмей қалдым ғой, тосып кеттім. Сіз деген. Мен сені күтіп отырмын, судың астында күтіп отырмын. Ой, мен байқамадым Ой, нәрсе. бұл балық Ой, аулау оңай зат емес па, балам? Мына жаққа өтіп аулаймын мен. Күтем. О, күшті екен балық аулаған. Мына жаққа демалып алайын мен. Онда балық деймін. Екі, екі, екеу аладым мен. Че-то менің ішім ауырып. О, о, ата, күшті аулайсыз ғой. Қайқа? Ө, ата, не істеуін деп отыр анау? Мен балық аулаймын онда. Хоп, күшті екен болып жатыр негізінде. Ата, мына жақта осы жақта қамақ аулайтын күшті қылып жасап қою керек еді негізінде. Ой, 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 ана жақтан елес көрдім, балам, елес. Ой, Елес бар екен ананың ішінде. Алмаз бар бұл жақта, алмаз. Алмаз емес, мына жақтан елес көрдім. Бүйтіп мына сундукты ақтарып тұр едім, мына жақтан біреу шықты да, бүйтті де бүйтіп ұстап алғаны бар емес пе денемнен. Бірден қашып шықтым. Ой, ата, қорқақсыз ғой сіз. Ей, Мен балам, мен балық саған аулайтын. шын айтамын, мен саған не істеймін алдап. Ата, Уақ бірнеке бәле, не айтайын бәле, ба? уақ бәле. Қайсысы? Мына уақ. Мына тоқыма ғой, мына менің бәйбішем тоқымасы ғой. Ол жақта алмаз бар. Астында. Алмаз. Ә, балыққа шығып алмаз тапқан. Бұяқтан біз суға түскенбіз, нуб екеуміз. Нуб екеуміз. Мына астына Ә, балам, алмаз. сен ана трусигіңді қашан ауыстырасың? Трусигің көт сарғайып кетті ғой тегі. Е, мен трусигіме әңгіме айтпа. Мен трусигім Анда жап-жақсы. санда жуып қойсай трусигіңді. Жоқ. Бар, көлге шомылып, сразу трусигіңді сығып шықса жуып. Мен алмазды Ой, алмазды қағып алам. Е, алшы. А, а. Е, тат мен. Удочканы ал. Бері кел. А, Мен сені қазір суға түсіремін осылай. Сен тыңдамайды екенсің. Міне, міне осылай. Шомылдыру керек, осылай шомылдыру керек. Осылай шомылдыру керек. Басыңнан ілу керек қой осылай. Болды. Енді мына өлді ау деймін мынау бақа. Болды, міне енді трусиін сіп свежий. Міне енді трусиін ағарып қалды. Қарашы, енді өзіне приятно емес пе сол? Жоқ. Мен өте трусигім. Мен деген қазір деген алмазды алам мен. Кеттім, мен алмаз алам. Қой, шырағым, үйге қайтайық. Қазір алмаз алып Балық алайын. аулап шаршадық. Балық ауладық. Ух. Ертең, шырағым, ертең мына балық аулаған жерімізге ұзын мост салайық, иә, шырағым? Иә. Мынау Түгіне суға тігінен секіретіндей. Мен деген алмазды алып алдым. Енді өйстіп жасаймын да, бұны өйстіп, өйстіп ағаштан осылай папамен үйреткен мен. Өп, өп. Вот. Қайдасың? Чал, жүзіп кеттік үйге. Ә. Е, чал, не істеп жатсың? Бұдан. А, ой, кеттік, кеттік, кеттік. Бәйбішем жоқ еді, кішкене қиналып қалдым. Ой, чал. Ух. Ё-моё, аяғым ауырып кетті, асықпайшы, немере. Ой, немерем деп шатастырып алыппын. Е, немене деген Балапан. емес. Балапан емеспін мен саған. Сындырып, сындырмасай мен заборымды, қой мынаны тез. Эх, өмір ай, өмір ай. Э, Сен әшейінде аузың жабылмаушы еді, бүгін неғып бұның. Қой есіктен. Чал, чал дынданды. Е, чал, кеттік, мен ұйықтайын, болды. Шаршадым. Мынаны Жүр, жүр, пешке шаршадың ба? сал, сал. Мынаны пісіре салайын мен. Пешке салып еріп жүрме. Салып қойдым мен. Астына Жүр ал, ағаш жүр. қоямын. Астына пісе берсін. Сен өз комнатаңа бар, мен өз комнатама барайын. Иә. Е, ұйықтайтын болдым ғой. Ой, белім ауырып кетті ғой, енді тып тыныш ұйықтайық. Э, Салайық Суға тігінен секір. Ертең тастаймын. А? Кесіп тастаймын. Тігінен секіретін деп айтайын енді, сігіретін деппін ғой. Бір. Бір, екі, үш. Ой, белім ауырып кетті ғой, ұйықтайық. Где тұр? Басынан, басынан. Бір, екі, үш.